қайтарымсыз несиеге қол жеткізгісі келетін бір топ тараздық шу шығарды. Кәсіпкерлік палатасының алдына жиылған 30-дан аса тұрғын грантқа ие болу былай тұрсын, өтінім беру мұңға айналды дейді. Оған не себеп? Дәурен Доғдырбай анықтап көрді. Осындай қып күтіп тұрмыз мен бағанадан бері. Ито бізге қазір айтты. Бүгін тіркеле алмасаңыздар дейді. Үшінші этажға көтеріліңіздер. Мен частныймын деп айтты ол кісі. Частный адам бізді ақшамен тіркейді. А біреуде ақша бар, біреуде ақша жоқ. Мына карантинде қазір 1000 теңге таба алмай отырған адам бар. Проезді әрең тауып келдік үш жерге. Осы бір шу осыдан 2 ай бұрын шыққан еді. Сол кезде тұрғындар осы мәселені көтеріп, кәсіпкерлік палатасының жұмысын сынға алған болатын. Қайтарымсыз грантқа қол жеткізуді қалайтын қараша біздің өтінішімізді де қабылдаудан құлықсыз мекеменің қызметі әбден қажытты дейді. Енді бүгін таң адам мен таңғы 4-тен келіп тұрмыз ғой әлі. Әлі енді сайт істемей жатыр. Әлі база жабық деп айтады дейді. Олай болмайды ғой қара халықты. Оқытатын болса оқытатын, оқымайтын болса оқымайтын. Неге айтпайды басынан ашып? Таңсәріден шиылған 30-дан аса тұрғын орталықтың сылбыр әрі жүйесіз жұмысына наразылықтарын білдіріп, жауаптылардың жұмысы жүйесіз деп налыды. Жұмыспен қамтудан жолдаманы алып, біз атамекенге грантқа қайтарымсыз 585 мыңға біз оқуға мына жерге тапсыруымыз керек. Бізді тіркеу керек еді. Бізді тіркеген жоқ. Біз январьдан бері жүрміз осы жерде. Февраль деді, март деді, апрель, май деді енді. Өткен айда да келіп телевидение шақырғанбыз, осындай хайвай болған. Таңғы 4-тен келіп, сол кезде таңғы 7-тен келіп тұрдық. Бүгін таңғы 4-тен келіп тұрмыз міне. База істемейді дейді. Бар сылтау база істемейді дейді. Таңнан бері есік алдын күзеткен жеке кәсіпке ниетті тұрғындардың басым көпшілігі нәзік жандылар. Сағаттап күткен қарашаның кезегі неге жылжымайды деген сауалды жауапты басшыға қойған едік. Оның сөзінше сайттағы уақытша ақау бар жұмысқа қол байлау болып тұрған көрінеді. Өздеріңіз тізім дайындадыңыздар, сол бойынша кіріп жатыр. Енді бұл үшінші этажға барам деді ма? Жоқ, мен түсіндіріп жатқаным, төртінші қабатқа барамыз ба деді ма? Мен енді аңдымаймын ғой ол кісілерді. Бұл жерде кішкене сабыр сақтап, бәріңіз үлгергенше тіркеліңіздер. Әр азамат үйінен өз компьютері арқылы кіре береді де тіркеледі. Мен кіре алмай жатыр. Енді база істемей жатқан шығар, оны білмейміз ғой біз. База біз қадағаламаймыз ол. Жоқ, сырттағы халықтың айтуынша журналистер келген екен, іштегі нәрселер қимылдап жатыр дейді. Іште қимылдағанда база ашылғаннан міне келіп отқан адамдар тіркеліп отыр. Ғана істеп кетеді ол дүние. А вот это вот, когда массово идет, она, наверное, не выдерживает база. Нагрузка, наверное. Жауапты басшының сөзіне сенсек, таң атқаннан бері 200-ден аса өтінім қабылданған. Алайда қараша мұнымен келіспей, тек бақ өкілдері келгенде ғана өтінім қабылдап, база қайта іске қосылғандығын айтады. Дәурен Доғдырбай, Асылбек Жолшыбек, Балнұр Берікбай, 7-7 News.